кеш. Қыздар, мына істеп тұрғанымыз ұят емес пе? Ақбота, не напряг ұстап тұрсың? Болды, финалға өттік, ұшпайсың. Расслабон, ойнай бер кәдімгідей. Ақбота, бұл деген қыздардың системасы ғой. Шығатын жерге шығып алдың, болды, маскының бәрі шешіледі. Құрмет көрермендер, қыз кезінде бәрі жақ жаман қатын қайдан шығады дейді ғой. Міне мынандайлардан шығады. Қыздар, андай ойнайықшы. Ойыннан кейін курилкада жігіттер толып ап, мә ақпен бірген қыздар таза жартыбас екен ғой десіңші. Ойнайық, солай ойнайық. Қыздар, қалмауымыз 300 теңге болып кеткенше ойнайық та. Ойнайық. Қыздар, маған күйеуім үйленгеніне өкініп қалатын ғой, ойнайықшы. Ойнайық. Қыздар, бүгін ақтық мәре. Жайдарманда ешқашан істемеген нәрсені істейміз. Марат ағамен сүйсейік. Жоқ, Райхан, ешқашан істемеген нәрсе деп атырым. Ешқашан істемеген болса, Марат ағаны мақтайық онда. Мынау жайдарманда шынымен болмаған. Бүкіл командалар шығады да, Марат ағаға тисе береді. Біле білсеңдер, Марат жердің кіндігі деген мақал бар ғой. Сұлу емес, Марат сұлу деген ғой. Маратты қанша асырасаң да атуға қарап олайды дейді ғой. Дос жылатып айтады, Марат тоже солай айтады. Семіздікті Марат қана көтереді деген ғой. Бакон, қабат қаттама, ақылың болса аттама, ол не? Марат, дұрыс! Марат кетті домалап, көше бойын жағалап. Кім Маратты табады, сол чемпион болады. Кепеде тауық жатады, аяқ қолы қатады. Марат 40-қа келгенде қалай жалғыз жатады? Есік алды шырмауық, жүгіріп шықты бір тауық. Бал бермеген Мараттың бетіне шықсын сыздауық. Марат, оңбаған! Тоқтатыңдар! Не айтып тұрсыңдар? Мына сөздердің қазақ қызына тән емес қой. Тән деген қайдан шыққан вообще, Лаура? Жоқ, онда жюри бізге тән емес, тән деп екіге бөліп берсін, соған қарап ойнайық. Жоқ, қашан болады осы бір? Осы нәрсе қазақ қыздарына тән деген нәрсе. Вообще болмайды ғой ондай. Қыздар, біз қандай едік? Мақал мәтелмен сөйлеп, мүшайрамен, әдемі ақпен бірге едік қой, соған оралайықшы. Ойбай, Лаура, ақпен бірге деген атты ақпен бірге отырып шығардық қой. Лаура, мүшайра, мақал пәтел деп тұрсың, оның бәрін кальян шегіп отырып жазатын ек қой. Қыздар, не айтып тұрсыңдар? Көрермендер не тәрбие алады енді сендерден? Ойбай, таксида клубқа кетіп бартқан қыз ютубта ашып қалып біздің ойынымызды көріп. Ойбай, аға, кітапханаға қарай айдаңыз. Вообще болмаған ондай. Оны қой берші, Лаура, бір әке қызына келіп, ана телевизордегі ақпен бірге сияқты болмайсыңдар ма деп айтқан болды ма? Болған жоқ қондай. Жоқ ондай. Қыздар, біз осы уақытқа дейін финал үшін ойнадық па? Финал үшін ойнаған жоқпыз ғой. Біз мына халықтың ыстық ықыласы үшін, қазақ тілдің таза сақталу үшін, қыздардың мәртебесі үшін ойнадық қой. Сендер не десеңдер, о деңдер, мен өз позициямда қалам. Лаура,
Бірақ сенікі де дұрыс, сөзің жаны бар. Сен өз позицияңда қал. Ал біз өз позициямызды жалғастырамыз. Түспей қалдым. Мені ғой мен күткен Ақпен бірге. Кәдімгі сахнадағы емес, квартирадағы Ақпен бірге. Бірден айтшым. Қыздар, мен кеше түс көрдім ғой. Қой оны, жалғас көретін еді ғой. Сол жалғасын жанында жатып көрдім ғой. Бота, үйдегілерге видеоны көрсеттім. Қандай видео? Жоқ, нормальный видео. Таныстырдым ғой. Таныстырдым. Болады дейді. Сүйегіміз іріленеді, жақсы қыз, осы қызды финалдан кейін Ақбел дейді. Қанша қалың мал? 4 миллион. Қымбат емес па? Ет қымбаттады ғой. Еттің не қатысы бар оған? Мен бәріміз ет пен сүйектен жаралған адамбыз ғой. Тұранда 4 миллион дейсің ба? Иә. 3,5 миллион берінші қарын өзің ақ балонда. Келістік. Ендеше жарты әлемді жаулап алған атуға қарсы қалған жарты әлемді жаулап алған Ақпен бірге. Құрметті көрермендер, тамашалаймыз. Ағашкалар мен Дубайға баруға қыздарды дайындайтын орталық. Қыздар, сендерден басқа вариант қалмады. Проблеманы оларға жеткізетін сендерден басқа адам жоқ деп тұрмын ғой енді. Ең жақыны сендерсіңдер. Дайынсыңдар ғой? Иә. Сенің белің үзілейін деп тұр екен, жіңішке екен десе не дейсің? Енді елде азық түлік қымбат қой, сол үшін аз тамақ ішемін деп айтам. Керемет. Сенің көйлегің өзіңе жарасып тұр. Бірақ қысқа екен десе не дейсің? Елде жеңіл өнеркәсіп, оның ішінде киім өнеркәсіп дамымаған, ал шетелдік киімдер қымбат деп айтам. Жақсы. Сен неге бұл жол таңдадың десе не дейсің? Елімізде басқа жолдардың бәрі нашар, сол үшін осы жолға кеттім дейді. Бәрекелді. Қыздар, ең бастысы еріндерің құрғақ болсын. Неге? Сүйісетін кезде сендердің еріннің құрғақ арқылы ауызсу мәселесін жеткіземіз. Қыздар, дайын екесіңдер? Иә. Дубайға не үшін бара жатқандарын ұмытқамаңдар ең бастысы. Ұлттық эскорт! Алға!